Көршілес Ресей кәсіпкерлерінің ісі аймағымызда алға басып келеді. Екі ел арасындағы жарасымдағы импорт пен экспорт жылдан жылға артып, шаруа серіктестерінің шаруалары да шалқып тауар айналымында өткен жылдармен салыстырғанда соңғы жылдары бірнеше есеге артық. Осы екі ел арасындағы сауда байланысын жақсартуға еліміз үшін игі де тиімді дәстүрді жалғастыру мақсатында бүгін облыс басшысы ресейлік ірі компаниялардың бірі Metal Invest және Оңтүстік Орал кен өңдеу компаниясы жетекшілерін қабылдап, кейіннен келген көршілес кәсіпкерлер Алгоритм технопаркінде жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, тауар өндірудің екі жақ арасында тәжірибе алынғаны толығырақ тілші материалында. Күнінде білмем, сондықтан бүгін мен сөйлейін, біз қазақ қазірде байсақ, бұрынғыдай басқасын алықшы емес, баспана салықшы еледік. Сол салған үйіңнің кетпеу үшін қисаңдап, іргетасын құйсаңда алдымен керек етерін цемент. Қазірде жергілікті халық құрылыстағы жұмыста оралдық, волдық секілді цементтерді қолданып отырса, болашақта тағы бір ресейлік цемент түріне облысымыз жол ашатта, егер жауапты орындар қолға алып жатырса. Бүгінгі күні сол ресейлік ірі Metal Invest және Оңтүстік Орал кен өңдеу компаниясы директорлары облысымызды сауда саттықты одақтас етуге керек қылғаны. Сотрудничество должно быть взаимовыгодным. Біздің компанияның құрамына ресейлік ірі кен өңдеу комбинаты, ресейлік металлургиялық зауыттар кіреді. Компаниямыз қазіргі күнде жаңа германдық технологиялардың көмегімен цемент шығаруды шыңдап қолға алуда. Компаниямыз Новотроицк қаласында орналасқан, екі жылдан бері жатпай тұрмай жұмысын жүргізіп келеді. Жылына 2 миллион 200, 2 миллион 300 мың тонна сапалы құрғақ цемент береді. Сол себепті біз бүгін өнімдерімізді өзіміздің өзге өңірлерімізбен қатар Қазақстанның да бізге көршілес өңірлеріне таратуды мақсат тұтады. Бұл бізге де сіздерге де тиімді деген ойдамын. Облыс әкімімен әңгімеден соң Алгоритм технопаркінде жергілікті жеке кәсіпкерлер мен кәсіпорын басшыларымен кездескен көрші кәсіпкерлер тауар айналымы мен сауда-саттықтың жалғасуы және тәжірибе алмасуға екі жақты да ашық деді. Біздің өңірімізде де құрылыс қарқынды дамып алға басып келеді. Однозначно цемент нашу области. Бүгінде біздің облысымызға өте көп мөлшерде цемент керек екені белгілі. Қазір біз цемент сол Ресей мен Қазақстан зауыттарының өнімдерін пайдаланудамыз. Сондықтан мен ойлаймын, осы біздің облысымызда бірігіп іс бастауымызға жетті. Қазірде Ақтөбе аймағының көбінде аталған Metal Invest компаниясының өнімі қолданыста көрінеді және өндірілген цементтердің 30% Қазақстан тұтынатын көрінеді. Болашақта осы цементтер біздің облысымызға да көптеп әкелінеді делінеді. Жандос Хамза, Нұрлан Конашев, Александр Грабов, ТДК телеарнасы.